Енді оны бекер сұрап жатқан жоқпын, өйткені Алматыдағы Қазақ мемлекеттік циркі 1970 жылы ашылған, ал қазіргі ғимарат 1972 жылы пайдалануға берілген екен. Яғни бәріміз барып жүрген алматылық цирк ғимаратына 50 жыл толып отыр. Иә, 50 жыл толса соның 18-ін мен көрмеппін. Енді жастың да кәрінің де сүйікті орнына айналған цирк Дінмұхамед Қонаевтың бастамасымен салынды. Бүгінде Қазақ мемлекеттік циркі көрерменге сан түрлі қойылым ұсынады, әрі талантты да талапты әртістер саны артып келеді. Сәуірдің әр үшінші сенбісінде халықаралық цирк күні аталып өтеді. Биыл бұл мереке 16 сәуірде тойланды. Енді дәл осы ретте біздің тілшіміз Дүрия Қыдырбек алматылық цирктің көрерменге ұсынар бағдарламасымен жақын танысып келді. Ендеше жақынырақ отырыңыздар, барлығымыз бірге тамашалайық. Сәуір айының әр үшінші сенбісі әлем халқы цирк күнін атап өтеді. Сол себепті бүгін Қазақ мемлекеттік циркінің тыныс тіршілігімен танысуды жөн көрдік. 1968 жылы Дінмұхамед Қонаевтың бастамасымен Алматы қаласында цирк ғимаратының құрылысы басталды. Ал 1972 жылы 10 маусымнан бастап түрлі қойылымдармен көрерменнің көңілін баурап келеді. Цирк сөзі латын тілінен аударғанда дөңгелек деген мағынаны білдіреді. Цирк ғимараты қойылым өтетін зал тіпті орталығы саналатын аренада осы пішінде жасалған. Әртістерге шеңбер пішінді алаңда өнер көрсету өте ыңғайлы. Десе де, жалғыз себебі бұл емес. Циркте өнер көрсететін әртістер мен жан-жануарлар қошеметті жақсы көретіндіктен халықтың қоршап, қолпаштап отыруы маңызды. Әуені бағындыра білген акробаттар, жан-жануарлардың тілін тауып, би үйреткен бапкерлер, ат құлағында ойнайтын шабандоздар. Бұның бәрін сіз бен біз көрермен залынан көретіміз, ал бүгін цирк әртістерінің дайындығын бірге тамашалайық. Бұл кішкентай цирк әртісі Данат Досбатыров. Данат қазақ цирк өнеріне қалтқысыз еңбек еткен Досбатыровтар әулетінің өкілі. Содан болар, 4 жасынан бері ата жолын жалғап, осы өнерге баулыған. 2022 жыл өткен, жаңа жылдық Қархан Шайымы қойылымында алғаш рет басты рөлді сомдады. Ал қазір жақын күндері көрерменге ұсынылатын кішкентай ханзада қойылымына дайындалып жатыр. Отбасылық дәстүрді жалғап жүрген Демидовтар әулеті де қызу дайындық үстінде. 26 жылын циркке арнаған Ольга Демидова бүгінде 3 баласын да осы өнерге баулыған. Тіпті үлкені Анастасия Демидова беделді Монте-Карло фестиваліне қатысып, воздушные ремни нөмірімен серебряный клоун мүсінін еленді. Ну, сейчас вот она показывает вам. Қазір сіздерге стройны баланс аталатын трюкті көрсетіп жатыр. Бұл өте қиын трюк. Бұл нөмірде шеңберді екі аяғымен және қолымен бір уақытта айналдыру керек. Бұл трюкті әлі ешкім жасай алмайды. Қазір нөмірді жетілдіру үстіндеміз, бұдан да көп уақыт айналдырып тұру керек әрине. Сол үшін күнделікті дайындалып жатырмыз. Жақын күндері көрермен. Қазақ мемлекеттік циркінің құрылғанына биыл 54 жыл. Осы аралықта әртістер әлем халқының қошеметіне бөленіп келеді. Мысалы, ақпан айында 10-шы мерейтойлық Алтын піл халықаралық цирк өнері фестивалінде Қазақ тобы Томирис нөмірін лайықты алып шықты. Нәтижесінде Дания, Голландия, Германия, Франция, Латын Америка, Италияның атақты цирктеріне шақырту алды. Біз тарихи кинода шықты, тарихтан да алып Томириста цирк өнеріне ұлттық нақышта шетел Европа халқына көрсеткіміз келді. Бізде осындай Томирис деген ханым болған, осындай бізде әйел адам болған дегенде сөйтіп көрсетуге тырыстық. Цирк Бекзат өнер ордасы. Бір нөмірді көрерменге ұсыну үшін өнерпаздар кейде 6 жыл дайындалады. Жиналған қауымды таңдай қақтыру үшін түрлі қауіпті трюктер орындалуы керек. Ендеше, 2022 жылы Қазақ мемлекеттік циркі өнер сүйер қауымға не ұсынады? Алда 3 қаламызға Шымкент, Қарағанды және Түркістан қалаларында гастрольдік сапар жоспарланып отыр. Келесі халықаралық гастрольдеріміз ол бізде Венгрия мемлекеті, Қырғызстан, Өзбекстан және Тәжікстан мемлекеттері жоспарланып отыр. Қазақ мемлекеттік циркін өзін бір репертуар жайында айта кетсек, қазір қытанда сәуір мен мамыр айларында Юрий Никулин Ресей мемлекетінен
гастролмен цирк келеді, франк деген. Бүгінде циркте заманауи жанрларды қазақы дәстүрлермен, мәдениетпен байланыстыру дағдыға айналды. Бұл ұлттық цирк өнерін дамытып, қазақы қолтамбаны қалыптастыру үшін аса қажет. Олай болса, цирк аренасында өнер көрсететін барша талантты жандарға сәттілік тілейміз. Таң студия бағдарламасын барлық шарлымын мына жерден көре аласыздар. Арнамызға жазылып, лайк басыңыздар.